Жігіттер, қандай затқа аллергияларыңыз бар? О! О! Айтшы. Менде, мен білмеймін бір аллергия бар ма, ол нәрсеге өзім аса қатты байқамаппын. Бірақ тексерілген кезде? Тексерілген кезде сөйтіп айтты, бірақ өзім оған сенбеймін. Өйткені мен шубы киіп жүрмін, шубының андай ет шығарсыз дей ма, жүн. Мех. Мех, сондайларға аллергия бар екен, бірақ білмеймін, мен де гаккуде шубы кидім. Мен дәрігерлер айтып жатыр, о. Менде аллергия бар, жақында шықты. Осы жылы, биыл бірінші рет шықты осы жазда, бірақ не нәрсе екен әлі өзім түсінбей жүрмін. Алматыда жүрсем аллергиям пайда болатын болыпты. Именно үй жақта, басқа жерде. Екеумізде әр жазда басталады екен. Жүрген бастаймыз Алматыда. Мұрын бітейлі жүргенім. Әр жазда болады. Балада аллергия бар. Кімге? Кетілерге. Аллергия бар. Менің аллергия білесің ба қандай екен? Қазір. Менің аллергиям мысалға шаш жасаған кеткен кезінде бүйтіп макияж жасаған кезінде көзіме косметика тиіп кетсе кішкене немесе шашым бүйтіп андай себетін бар ғой андай қатыратын сол лак көзге кіріп кетсе көзім қызылып қызарып кетеді сосын сол қызыл көз болып кеткен соң менде көп аллергия жоқ кішкене кезімде бір рет болған мүмкін белокқа көп деп ойлаймын жаңағы жұмыртқаға бір рет 10 жұмыртқа қуырып бірден жеген кездері есімде мына жерім былай қап құрып кетті сол аллергиядан сақал сияқты ол аллергия емес ол передоз одан кейін жұмыртқаны көп жемеймін